Ассалаумағалейкум. Chevrolet Ravon жүргізушілері Ақтөбе жақтан жаңадан алған көлік алушы. Осы дәл осындай бізде көлік алыпты. Сол аязды күндері құйып тастады дейді, инжектор қалай оталдырған дұрыс деп. Қазір мен қысқаша ғана кеңес берем. Сцеплениені басып автокөлікте. Енді кілтті ашқанда бірден бензин насос инжекторы құймай тұрып, әрі қарай оталдыра берген дұрыс болады. Қазір көріңіздер. Мен былай жасаймын қазір. Көрдіңіздер ме? Қалай оталды. Өйткені кейбіреулер замокты айналдырып, кілтке бергенде кішкене бойын майды айналдырып аламыз деп ойлайды, бірақ өкінішке орай инжектор құйып тастайды. Қатты аяздарда осылай оталдырған дұрыс болады. Қазір мына температура өтірік көрсетіп тұр негізінде. Ол температура туралы қосымша ақпараттарды беретін боламыз. Барлық автокөліктерде осылай кішкене қозғалғаннан кейін температура өзгеріске түседі. Жазылыңыздар. Қызық болса лайк басыңыздар. Келесі кездескенше жолдарыңыз болсын.